Қайырлы кеш, құрметті менің каналымның тұрақты көрермендері мен қонақтары. Біз бүгін міне жаңбырдан кейін Өскеменде қыдырып жүрміз. Сосын мен есіме түсті. Менің бір лол-лол деген лақапатпен тіркелген оқырманым жылап қапты орыс тілі қашан болады деп. Бір емес екі сообщение жазыпты. Сол оқырманымның тілегін жерге тастамайын деп. Сосын және Шыңғыс деген оқырманым 25-ші Наурыз дегенде қалай айтамыз, сандарды қалай айтамыз депті. Соған қысқаша бүгін сіздерге түсіндіріп кетейін деп шештім. Сонымен числительные, яғни сан есімдер орыс тілінде бір дегеніміз 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4 деп айтамыз, бірақ 4 деп жазамыз. Осы сабақты монтаждағанда бекін жазып қойым, әдеттегідей немесе монтаждамасам, онда видеоның астындағы описание деген жер болады, соны міндетті түрде қараңыздар. Бүгінгі айтылған әйменің бәрін сол жерге жазып қоямын. Сонымен 5, 6, 5, 6 деп айтып тұрмыз, яғни сөздің аяғына жіңішкелік белгісін қоямыз деген сөз. 7, 7, 8, 8, 9, 10, 10, 10. Енді оннан былай қарай 20-ға дейін нацат дегенді қосамыз бәріне. Е, например, 11, 11, бәрін жазамын қалай екен, 11 деп жазылады, 11 деп айтамыз. 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15 деп жазамыз, бірақ 15 деп айтамыз. Е, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Енді 30 дегеніміз 30, 40 дегеніміз 40, 40 деп жазамыз, бірақ 40 деп айтамыз. 50 дегеніміз 50, 60 дегеніміз 60, 70 дегеніміз 70, 80-іміз 80, 90, 90, 90 деп жазамыз, бірақ 90 деп айтамыз, 100, 100. Қасыма? Енді реттік сын есімдерге тоқталайық, е? Жаңаға бірінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші деп қалай сынаймыз орысша. Соны айта көтейін, айта кетейін. Бірінші дегеніміз первый, екінші второй, үшінші третий, төртінші четвертый, бесінші пятый, алтыншы шестой, жетінші седьмой. Өстіп кете береді, ой немесе ой деген жұрнақты қосамыз мужской ротта. Өздеріңіз білетіндей, зат есімдер средний, мужской, женский болып үш түрлі ротқа бөлінеді. Олардың окончаниесін мен сіздерге түсіндіргенмін. Солардың окончаниесіне байланысты, енді біздің мына сан есімдерімізде өзгеріп отырады. Мысал үшін, бірінші не деп айтсақ болады? Бірінші қатар деп айтайық. Е, қатар дегеніміз ряд. Ряд дегеніміз мужской род. Яғни, бірінші қатар дегеніміз орысша первый ряд болады. Первый ряд. Ал енді женский бір сөз айтшы маған? Машина. Машина, е, бірінші машина. Первая машина. Е, уже первая болып өзгеріп кетті, өйткені машина бізде аға аяқталып женский род болып тұр. Е, мысалы үшін Hyundai Getz, моя первая машина. Енді средний родты қарастырайық. Өздеріңіз білетіндей, средний родтың окончаниесі ое болып кетеді. Мысалы үшін место, орын. Бірінші орын первое место, үшінші орын третье место, екінші орын второе место. Второе деп ое деп место болғанда сөз өзгерді. Е, мысалы үшін моя племянница заняла первое место в школьной олимпиаде. Менің жиенім ба әлде сіңілім ба мектептегі олимпиададан бірінші орын алды. Заняла первое место. Племянница а деп бітіп тұр женский родқа, сондықтан да заняла дейміз. Заняла деген дұрыс па өзі? Иә, иә. Заняла. Так, тағы не айтуға болады? А, енді числоны сұраған, е, жаңа Шыңғыс деген оқырманым. Числоны айтқанда, мысалы үшін, бүгін нешінші, бүгін нешісі? 21. Сегодня какое число деп сұраймыз, е? Сегодня какое число? Сегодня 21 июля. 21 деп айтамыз. Числоны, числоны именительный падежда айтқанда всегда ое деген окончание қосамыз. Мысалы үшін 1 января, 1 қаңтар, 22 ақпан, 22 қалай еді ақпан? Февраля. Февраля. Ля деп қостырмыз, е? 24 май, 24 мая, 30 январь,
30 января. Числоны осылай айтамыз. Анандай, не барой, аны тут барой, білесіңдер ма? Білін жарсыдыр. Біз сияқты ауылдан келген бір жігіт, досымен жаңағы, қыз баламен, досымен көшеде келе жатып, балмұзақ алып жегісі келеді мороженое. Сосын екі мороженое деп айтайын десе, сол жаңа мен сияқты қиналып тұрады, қалай айтсам болады. Двух мороженого, два мороженого, две мороженого, два мороженого, твой кайсо дождь тратта, мороженое сататын киоски я варатта, дайте мне три мороженого, одного не надо давать. Осындай, короче, жағдайда бәріміз болды. Соны айтайын дегенім, именно мына два деген сөзбен, я екі деген сөзбен, мысалы үшін, мужской род және средний род болса, есімізге сақтаймыз, сразу окончаниесін еске түсіріңіздер. Мужской род пен средний род болса, два деп айтамыз. Именительная падежда. Я мысалы үшін, два мороженого. Два стакана сока. Я екі. Два шкафа. Тағы да неме. Два дома. Я два деп айтамыз. Женский род тығана две деп айтамыз. Например, две девочки. Кто? Две девочки. Две красивые, умные девочки. Тогда женский род ханы ложка. Две ложки. Ложка. Ага. Маганека касперинше, дайте мне две ложки. Маганека балмзахперинше, дайте мне два мороженого. Угу. Вилка тоже женский род. Сонухтанда ол, агабит тронтан, оно тоже едимзе. Две вилки. Сосын, екеуде деген бар. Екеуде деген сөз бар. Оба, обе. Обаны, аға бітіп тұрса, яғни, оны біз мужской ротпен, женский ротпен айтамыз, мысалы үшін, оба мальчика, екі ұл. Оба мальчика умные, екі ұл да ақылды. Оба мальчика, ал екі қызда ақылды деп айтқымыз келсе, екі қызда, екеуі бірдей деген сөзі білдіріп тұрса, обе деп айтамыз. Обе девочки умные, екі қызда ақылды. Оба дома красивые, екі үйде әдемі, үй дом. Мужской род. Сондықтан да оба дейміз, е? Ал екі квартирада әдемі десек, онда обе дейміз, өйткені квартира, а женский род болып тұр, е? Обе квартиры красивые. Сонымен бүгінгі сабағымыз осымен тәмам. Менің тұрақты көрермендердің сұрағына жауап бердім деп ойлаймын. Әлі де сұрақтарыңыз болса, қысылмаңыздар, пікір бөлігіне жазыңыздар. Тағы да орыс тілінен қандай тақырып өткіңіз келеді, соны маған жазыңыздар, мен оны түсіндіремін. Бұл бір. Екіншіден, менің тағы бір оқырманым, кешіріңіз, сіздің атыңызды ұмытып қалдым. 3 рет пе, 5 рет сұрапсыз, синтаксический разборды үйретіңізші деп. Синтаксический разборды айту үшін сізге мен әлі толық тауыш, пысық тауыш, анық тауыш, соның бәрін түсіндіру керек пе, өйткені синтаксический разбор дегеніміз сөйлемде зат есім, етістік, пысық тауыш, толық тауыштарды табу, ол күрделі тақырып, оны ақылы сабақтарда үйретеді. Сондықтан да мен өзімнің қазір уақытымды қиып сіздерге осындай жеңіл-желпі тақырыптарды түсіндіріп жатырмын.